Баршаңызға сәлем достар. Бүгін осындай керемет дәмді болып шығатын картошкадан шарики дайындайтын боламыз. Бұл тағамды балалар өте сүйіп жейді. Ал ендеше осындай шариктерді дайындауға кірісеміз. Ол үшін бізге қажетті заттар: 3 дана картошканы суға пісіріп, пюре қылдырып езіп аламыз. Тұзын салып, және де 3 ас қасық ұн саламыз. Және 1 жұмыртқа салып, барлығын жақсылап тұрып араластырамыз. Ал ендеше міне картошкамызды жақсылап тұрып езіп араластырып алдық. Енді бір кесенің түбіне кішкене су құйып аламыз да, қолымызды малып, жаңа картошкамызды су қолымызбен осылайша алып, видеодағыдай ортасына сыр және теркадан өткен колбаса салуға болады. Мен бұл жерде тек қана теркадан өткізілген сырмен жасадым. Мінекей осылай содан соң панировочный сухарики былғап, әдемілеп шариктер жасаймыз. Мінекей шариктерімізді жасап бітірдік. Барлығы дөңгелек, әдемі болып шықты. Енді қызып тұрған майға осы шариктерімізді дайын болған салып, жақсылап тұрып қуырып аламыз.